Бұрынғы жұмысшыларының бопсалауынан шаршаған кәсіп иесі құқорғау органдарынан араша сұрайды. Кәсіпкердің айтуынша жалдамалы қызметкерлері жарты жыл бұрын өз еріктерімен жұмыстан шығып кетіп, бірнеше күннен соң еңбек ақымызды бермедім деген сылтаумен қайтып келген. Ал жұмысшылар болса бірнеше жыл бойы алмаған демалыс еңбек ақысы әлеуметтік төлемдерінің берілуін талап етеді. Мәселенің мән-жайын Сымбат Серікқызы анықтап көрді. Төлеген Сағынтаевтың жиһаз жасау кәсібімен айналысып жүргеніне 10 жылдан асқан. Қарамағында 15 адам қызмет етіп, нәпақасын айырып жүр. Осыдан жарты жыл бұрын өз еріктерімен жұмыстан шығып кеткен қызметкерлері апта сайын келіп ақша талап ететінін айтады. Бірнеше күн бұрын бауырын ұрып кетсе де, полиция өкілдері жазған арыздарын не себепті қабылдамайтынын түсінбей әлек. Өртеп кетеміз дегеннен кейін мен сразу Байқоңыр аудандық полициясына арыз тастадым. Олар істі қараған жоқ. Күніге аптасына 2-3 мәрте келетін болды. Қайта-қайта келіп, қорқытады, светті келіп, өшіріп тастайды, жұмысты тоқтатып тастайды, станоктарды сеткізбей. Осы айдың 9-ына келіп, мен жоқта, інімді келіп шығарып алып, ұрып кетті. Бауыры бір апта ауруханада жатып шығыпты. Онда да ұрып кеткенінің айғағы бар болғанмен төбелес шығарғандар жазасыз қалған. Қарсы тарап болса тиісті ақымызды сұрап бірнеше айдан бері еңбек инспекциясының табалдырығын тоздырдық дейді. Жұмыстан да өз еріктерімен емес, басшының қалауымен шығып кеткендерін айтады. Арыз талап тастамай тұрып, мен еңбек әкімшілігіндегі инспекциядан сұрадым. Бір бізде номымыз бар дедім. Бір минусымыз ол балаларда еңбек келісімшарты жоқ дедім. Еңбек келісімшарты жоқ болған жағдайда сіздер бізге көмек қолын соза аласыз ба? Иә, көмек қолын соза аламыз деді. Балалардың еңбек ақысын заңды түрде өтеп беруін талап етемін. Компенсация ғой, пайдаланылмаған еңбек демалысын олар мүлдем пайдаланған жоқ бұл балалар. Ал бірнеше жыл келісім шартсыз еңбек етіп келгенде жұмыстан шығып кеткеннен кейін зейнетақы немесе әлеуметтік төлемдер бойынша ақысын өндіріп алуы мүмкін бе? Заңгер маманнан сұрап білген едік. Бір реттік қызмет көрсету бойынша жалдамалы жұмысшыларға қатысты, ол екеуі ара келісімде жүргізілетін болғандықтан қатынастары ешқандай құжат негізінде реттелмесе, аталған әлеуметтікті төлеуге жұмыс беруші міндеттелмейді. Егер араларында осындай шарт болмаған жағдайда, ол бір реттік қызметке жатады, яғни жалдамалы түрде жұмыс істеген азаматтарға қатысты, ол жұмыс беруші, яғни оның алдында ешқандай да әлеуметтік немесе жалақы бойынша төлемдер төлеу бойынша міндеттер жүктелмейді. Осылайша жұмысшы жалдаймын деп басы дауға қалған кәсіпкер заң органдарының әрекетсіздігінен телеарналар арқылы көмек сұраудан басқа амалы қалмағанын айтады. Екі жақты кездестіріп тергеу амалдары жүргізілсе, бұрынғы жұмысшылары мазамды алмаса деген тілегі бар. Осы мәселе бойынша жолдаған сауалымызға Байқоңыр аудандық полиция басқармасы кәсіпкердің бауырына қатысты арыз келіп түсіп, сот медициналық экспертиза тағайындалды. Жарақаттың ауырлығына байланысты шешім шығарылады деген жауап қайтарды. Сымбат Серікқызы, Марат Бейісов, Атамекен Бизнес.